Ашық аспан астында өткен сән көрсетіліне 250-ден аса адам қатысты. Көрсетілім шахарымыздағы Люксор спорттық кешенінің маңында болды. Кешке жиналған қонақтарға түрлі сусындар ұсынылып, тәжірибелі фотографтарға суретке түсуге мүмкіндік жасалды. Көптен күткен көрсетілімнің шымылдығын әнші Луин ашты. Сәкен Жақсыбаевтың жазға арналған топтамасында киімдер ақ және көк түстің үйлесіміне құрылған. Сондай-ақ геометриялық сызықтар мен жолақтар көп пайдаланылған. Өкшесі биік аяқ киімдерде сән қойлардың көңілін бей-жай қалдырмайтыны анық. Дефилеге негізінен сән саласында бұрыннан жұмыс істеп жүрген 25 сәнбике қатысты. Сондай-ақ көйлектердің басым бөлігі ұзын етекті, әрі жеңіл көйлектер. Киімдерде барқыт, жібек, шілтер мен шифон маталар қолданылған. Дизайнер бұл топтамасын дайындауға 6 ай уақытын жұмсапты. Это моя четвертая коллекция. Бұл менің төртінші рет ұйымдастырып отырған топтамам. Бұрынғы киім үлгілерім Францияға, Индияға, Мадридқа барған саяхатымның барысында туындаған болса, бұл жолы Грецияға барған сапар барысында пайда болды. Мұнда түстер гаммасын ерекше маталарды қолдануға тырыстым. Маған көбіне ақ және көк түстер ұнайды. Дефиленің қауыржанында ұйымдастырылудың да өз ерекшелігі бар. Себебі дизайнер киімдерінде теңіз түсін пайдаланған. Сән мерекесінде эстрада жұлдыздары да қатысты. Соның бірі Жәмила Серкебаева. Ол мұнда ағымдағы жылдың басында өткен көрсетілімнен сатып алған көйлегімен келіпті. Образы такие в стиле сафари. Көрсетілім менің көңілімнен шықты. Әсіресе шолақ шалбарлар ерекше жасалған. Үйлесімді жолақтар менің талғамыма жақын. Дизайнер келесі топтамасын күзде ұйымдастырылатын жеткізді. Сондай-ақ киім үлгілері көбіне ішіктен жасалады дейді. Перизат Көмекбайқызы, Рашид Ниякупов, Алматы телеарнасы.